мемлекеттік тіл ел бірлігінің кепілі. Біз тәуелсіз Қазақстанда құқықтық мемлекетте өмір сүріп келеміз. Өз байтақ кең жеріміз, мемлекеттік статусқа ие ана тіліміз бар. Мемлекеттік тілдің мәртебесін арттыру және қолдану аясын кеңейту мақсатында облыс көлемінде атқарылып жатқан жұмыстар жайында бүгінгі хабарымызда айтатын боламыз. Ана тілімізді қастерлеу әрқайсымыз үшін парыз. 20-шы ғасырдың ұлы жемісі қазақ халқы үшін егемендіктің көк туы желбіреуі. Ата-бабаларымыз көксеген, армандаған тәуелсіздікке қол жеткіздік. Ендігі мақсатымыз ұлттық рухты түскен еңсені көтеру. Туған тілім тірлігімнің айғағы, тілім барда айтылар сыр ойдағы. Өссе тілім, мен де бірге өсемін. Өшсе тілім, мен де бірге өшемін. Ана тілің біліп қой, еркіндігің теңдігің, ана тілің біліп қой, мақтанышың, елдігің. Ана тілің арың бұл, ұятың боп тұр бетте, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Жиырма екінші қыркүйек Қазақстан халықтарының тілдері күні осыдан 20 жыл бұрын 1997 жылғы 11 шілдеде қабылданған Қазақстан Республикасындағы тіл туралы заңда мемлекеттік мәртебе берілген ана тіліміздің қолданылу аясын кеңейту мақсатында облысымызда жыл сайын түрлі іс-шаралар өткізіледі. Бүгінгі күннің бас талаптарының бірі тілдерді қолдану мен дамытудың 2011-2020 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру. Бұл жұмыстарды іске асыру мақсатында Ақтөбе өңірінде ауқымды шаралар жүзеге асырылуда. Осы бағдарлама бағыттары бойынша бірталай тілдік шаралар кешені жүзеге асырылған. Облыстық тілдер басқармасының мәліметтеріне сүйенсек, қазір облыс тұрғындарының 93%-дан астамы мемлекеттік тілді меңгерген, оның ішінде мемлекеттік тілді меңгерген этнос өкілдері 34,2%, ал облыс тұрғындары арасында орыс тілін меңгергендер 93,7%-дан асса, 2017 жылы тілдерді оқыту орталығы арқылы 200 адамды ағылшын тілі курсымен қамту жоспарланса, бірінші жарты жылдықта 147 адам курстарымен қамтылды, яғни жоспар 73%-ға орындалды. Үш тілді меңгерген ересек тұрғындардың үлесі 17%-дан астам. Облыс мемлекеттік басқару органдары іс-қағаздарының мемлекеттік тілдегі үлесі 96%-дан асады. Былтыр мемлекеттік бағдарламаның 2014-2016 жылдарға арналған екінші кезең аяқталды. Жүзеге асырылып жатқан кіндік шаралардың мақсаты төзімді тілдік орта қалыптастыру. Облыстағы барлық тілдік шаралар, олар тілдерді қолдану мен дамытудың мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде жүзеге асырылады. Бүгінгі таңда республикамызда 7-8 мемлекеттік бағдарлама, соның біреуі осы тілдерді дамыту бағдарламасы. Яғни біздің еліміздің ел даму стратегиясын айқындайтын барлық стратегиялық құжаттарда мемлекеттік тіл ретінде қазақ тілін, одан басқа республикамызда мекендеген өзге ұлт өкілдерінің тілдерін дамыту, орыс тілін дамыту, үш тілдікті ілгерілету бойынша шаралардың барлығы стратегиялық басымдық болып табылады. Негізгі тілдік шаралардың барлығы 4 бағыт бойынша жүргізіледі. Оның негізгі шарасы бұл ел конституциясында белгіленген ел тұрғындарының барлығына мемлекеттік тілді еркін және тегін оқу үшін толық ұйымдастырушылық әдістемелік шараларды жүзеге асыру болып табылады. Міне осы бағытта бізде 2007 жылдан бері басқарма жанынан құрылған тілдерді оқыту орталығы бар. Ол орталық ересек тұрғындарды, яғни 21 мен 63 жас арасындағы тұрғындарға осы тілдік курстарды ұйымдастырады. Қазақ, орыс және ағылшын тілдері бойынша. Енді осы кезең ішінде 13 мыңға жуық адамдар осындай тілдік курстардан өткізілді. Ол тілдік курстар біздің өңіріміздің 6 орыс тілді азаматтар, өзге ұлт өкілдері көптеп шоғырланған 6 ауданында да ұйымдастырылады барлық осы тілдері бойынша. Бүгінгі таңда осы тілдік курстармен қамтылған азаматтардың 90%-ы әрине мемлекеттік тілді үйренумен айналысты, 8% ағылшын және орыс тілі бойынша 1%. Яғни орыс тілінің бұл үлкен үлесі бұл бізге көшіп келіп жатқан өзіміздің қандас оралмандар, репатрианттар үшін арналған орыс тілді курстар болып табылады. Бұдан басқа
әрбір бұқаралық ақпарат құралдарында кесте бойынша тілдік сабақтар циклы ұйымдастырылып тұрады. Тіл үйренуге деген талап жоғары, сұраныста аз емес, бұл мақсатта атқарылған жұмыстар көп, ал атқарар шаруа шаш етектен. Төзімдік тілдік орта құру мақсатында облыста тұратын өзге ұлт өкілдерінің ана тілдері мен мемлекеттік тілді меңгеруіне жағдай жасалып отыр. Облыстың мемлекеттік басқару органдарындағы іс-қағаздарын мемлекеттік тілде әзірлеу үлесі жоғары. Облыс мемлекеттік басқару органдары іс-қағаздарының мемлекеттік тілдегі үлесі 96.18%. 2006 жылдан бері 34.06% артқан. Облыста ұлттық ономастикалық кеңістіктің қалыптасуына толық ғылыми негіз жасалған. Алдағы атқарылар жұмыстар да жетерлік. Бұдан басқа ең бір курсқа қамтылмай-ақ, мысалы, немесе басқа да бір жолдармен оқымай, мына кез келген компьютер бар адам бүгінгі таңда бірінші, екінші деңгей бойынша қашықтықтан оқыта алады. Әсіресе ол тек қана біздің ғана облыстың тұрғындары емес, мына көршілес Ресей елінде тұрып жатқан өзіміздің қандастарымыз өте керек, себебі оларда мұғалім немесе оқулықтар тағы да басқа мүмкіндіктер тапшы. Былтырдан бастап біз сондай меморандумға қол қойғанбыз. Астрахан, Волгоград, Магнитогорск, Челябі тағы да басқа сол қалаларында мемлекеттік тілді үйренем деген қазақ азаматтарына біз осындай көмек көрсете береміз. Жылына барып біз оларға әдістемелік көмек көрсетеміз, яғни мастер шеберлік класстар, сабақтар, кітаптар, әдебиеттер таратамыз. Осы бағытта біз шеделді тұратын өзіміздің қандастарымызға осында әдістемелік көмек көрсетуді соңғы жылдары қолға алдық. Сайт арқылы да үйренуге болады. Мысалы, орталықтың сайтында екі деңгей бойынша, басқа да деңгейлер бойынша кез келген адам. Мысалы, жылдан жылға осы сайт қолдану арқылы үйреніп келе жатқан мемлекеттік тілді адамдардың үлесі көбейіп келе жатыр. Былтырғы жылы 10 мыңнан астам адам осы қашықтықтан оқыту курстарымен қамтылса, биылғы жылы 20 мың адам қамтылған. Яғни жылдан жылға мемлекеттік тілді осы тәсілмен үйренетін адамдардың үлесі артуда. Барлығы орталықтың сайтына 95 мыңнан астам адам кіріп көрген. Яғни облыста жүргізіліп жатқан тілдік шаралар, немесе тілдік курстарды оқыту, яғни өзінің мемлекеттік тілді меңгеру сұрақтары тұрғындарды толғандырды деген бұл мәселе. Бүлдіршіндердің алғашқы тілдік дағдыларын игертуге арналған тілашарлар, ертегілер, мультфильмдер жинақтары, танымдық әдебиет, үш тілде күншуақ журналы, қазақ тілін оқыту мақсатында тілдерді оқыту, ізденіш және әдістеме атты ақпараттық әдістемелік бюллетені шығарылады. Мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру, қолдану аясын кеңейту басты мақсат. Мұны тек басқарма қызметкерлері ғана емес, облыстың әрбір тұрғыны сезінуі тиіс. Ана тіліміздің тек төрімізден орын алуына мүдделі болуы тиіс. Ақтөбе облысының тілдерді дамыту басқармасы жанындағы тілдерді оқыту орталығы ересек тұрғындарға тегін мемлекеттік тілді үйрену үшін Ақтөбе қаласы және Алтай ауданында Хромтау, Мәртөк, Алға, Мұғалжар, Қобда, Қарғалы аудандарында тілдерді оқыту курстарын ұйымдастырады. 2017 жылы бірінші жартыжылдықта 654 адам оқумен қамтылды. Оның 286 адамы, яғни 44% аудан тұрғындары. Ақтөбе облысының тілдерді дамыту басқармасындағы тілдерді оқыту орталығы 10 жылдан астам қызмет етіп келеді. Бұл орталықтың ерекшелігі мемлекеттік тілді және де басқа да тілдерді, ағылшын, орыс тілдерін тегін оқытуы. Өзге ұлт өкілдері жақсы шоғырланған Алтай ауданымызда осыған дейін Алтай ауданымызда, яғни Алға, Мұғалжар, Хромтау, Хабда, Қарғалы, Мәртөк аудандарында тілдерді оқыту курстары қамтылған. Және де осы тілдерді оқыту курстары үшін біздерде барлық оқыту әдістемелік құралдарымен, оқу құралдарымен жабдықталған кабинеттеріміз бар. Тіл үйренушілерді қолдау мақсатында мемлекеттік тіл саясатының
на люс косу мақсатында біздер жыл сайын оқу құралдарымызды, әдістемелі кешендерімізді жарыққа шығарып келеміз. Орталықтың педагогикалық ұжымы 40-тан астам оқу құралдарын әдістемелі кешендерді жарыққа шығарды. Оның ішінде екі салалық кешеніміз, 25 оқу құралымыз, 6 ертегілер жинағы, және де күншуақ бөбектерімізге арналған, балаларға арналған журналының 6 саны, бір мақала жинағы жарық көрді. Орталық жалпы қазақ мемлекеттік тілді меңгеруде басшылық қалатын негізгі құжатымыз қазақ тілін меңгерудің коммуникативтік тілдік құзыреттіліктері ұлттық стандарты, сондай ақ қазақ тілін оқытудың бір үлгі бағдарламасы негізінде оқу үдерісі жалғасын тауып келеді. Әрине әрбір оқытушының өзіндік әдіс тәсілдері бар. Сондай өте ұтқыр әдіс тәсілдеріміз ретінде біздің топтық тыңдаушылар арасында топтық жұмыстарымыз, рольдік ойындар, түрлі-түрлі топтық жұмыстардың ішінде де өзінің бір берері мол, яғни кез келген топтық жұмыстар бойынша емес, бұл сөз жұмбақ арқылы, яғни тыңдаушыларымыз зергіп қалмау, сабақ арасында зергіп қалмау үшін сөз жұмбақтар, оларды бір-бірімізбен сергіту жұмыстарын жүргіземіз. Мақал мәтелдер айтып жарыстыру, солардың барлығы да осындай әдістеріміз қамтылып отырады. Сонда яғни сабақтың соңында тыңдаушыларымызбен рефлексияға түсеміз. Міне көріп отырғандарыңыздай жеміс ағашы. Осы жеміс ағашында олар бір-бірімен сабақ барысындағы өткен қызықтары, сабақтың өзіне деген әсері, алған әсерлерін бізбен бірге бөлісіп рефлексияға түседі. Міне осылай түрлі әдіс тәсілдеріміз. Тілдерді оқыту орталығы оқыту үдерісін Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің ұлттық тестілеу орталығы енгізген ұлттық стандарттарына сәйкес қазақ тілін оқытуға арналған бір үлгі бағдарлама негізінде 5 деңгей бойынша жүзеге асырады. Тіл үйренушілердің білімі КАЗ-тест жүйесі бойынша бағаланып көрсеткен деңгейіне сай сертификаттар табысталады. Сондай ақ тілдерді оқыту орталығын педагогикалық ұжымы орталық құрылған сәттен әдістемелік жұмыстарға ерекше назар аударып келеді. Әр жылдары орталық оқытушыларының құрастыруымен 40-тан астам өнім жарық көрді. Ал 2010 жылы біздің елімізде жалпы қазақ тілін меңгерудің үйрену жүйесі бекітілді. КАЗ-тест деген, осы КАЗ-тест арқылы біз облыста тұрып жатқан тұрғындардың тілдік меңгеру деңгейлерін сынаймыз. Міне бүгінгі таңда 13 мыңнан адам осындай сынақтармен қамтылды. Жылдан жылға осы дай сынақтармен қамтылған адамдардың үлесі артуда. Былтыр 3 мыңға жуық адам қамтылса, биылғы жылы 6 мыңға жуық адамды қамту жоспарланып отыр. Бүгінгі таңда енді осы тілдерді оқыту бағытындағы шаралардың бір қорытынды бойынша айтатын бір енді жақсы бір ілгерушілікті мына жылдан жылға білім саласының қазақ тіліндегі үлесі, яғни жылдан жылға қазақ тілде білім тәрбие алатын балалардың үлесінің жоғарылуы. Бұл тілдік ахуалдың оң бағытта дамып келе жатқан бірден бір көрсеткіші. Міне облыстық білім басқармасының деректері бойынша, міне өткен оқу жылының қорытындысы бойынша бүгінгі таңда 80% оқып жатқан балалардың барлығы мемлекеттік тілде, яғни қазақ тілінде білім тәрбие алып отыр. Жалпы қазақ ұлтты балалардың 77% өзінің ана тілінде оқиды. Ал балабақшаны алатын болсақ, ол да осындай үлкен жоғары көрсеткіш, яғни 77%-ға жуық қазақ тілінде оқытатын балалар оқытатын болса, тәрбиеленетін. Оның ішінде 87% бүлдіршіндер өзінің ана тілінде тәрбие алып отыр деген. Бұл алдағы уақытта мына қоғамдық өмірдің салаларына мемлекеттік тілді жетік меңгерген, мемлекеттік тілде білім тәрбие алған өскелең ұрпақтың үлесінің артуының бір алғышарты болып табылады. Елбасының Қазақстанның болашағы қазақ тілінде деп көрсетуінде үлкен мән бар. Ендеше туған тіліміз көркейе берсін, тәуелсіздігіміз тұғырлы бола берсін деген тілекпен хабарымызды аяқтаймыз.
Әр жексен мұсан елімен қабарын Қазақстан Ақтөбе телеарнасынан сондая Ақтөбе TV.kz сайтынан көраласыздар. Егерде келесі жүздескенше ағайын.